Assalamualaikum. Бүгүн күтүп алысыңар. Кош келдиңиз. Осындай керемет көңүл күймен го бизди. Бере келди, бере келди. Құрметті көрермен, бүгінгі таңғы хабар бағдарламасының жұлдызды қонағын белгілі әзілкеш актер, кино актер Асаба Ерлан Қошымбай. Кош келдиңиз. Рахмет. Қалайсыз? Көңіл күй қалай? Қайырлы таң қазақ елі. Таңертең ерте тұрмағаныңызға көп болды ма әлде күнде ерте тұрасыз? Жоқ, мынау осы карантин көп нәрсені үйретті ғой. Иә, иә. Өзі карантин мені ұйықтауға үйретті. Ерте ұйықтауға үйретті, шыны керек. Ерте ұйықтап, ерте оянуға үйретті. Оянуға үйретті, шыны керек, әдемі болды. Иә. Негізі күнде осылай ерте оянамыз ғой. Енді ол әуелі алла, екінші жұмыс бабына қарай. Кішкентай қызымның арқасында ерте сабаққа бару керек. Ерке, енді қандай қазір шығармашылықта, қандай жаңалықтар болып жатыр? Жаңа бір студиямызға қонақ келді. Кәдімгі кішкентай жап жас балдар мектеп ашып тастапты. Өнер мектебін кәдімгі. Өзіңіз не ашып жатырсыз қазір? Айтсам күлесіз ғой қазір. Жалпы жаңа карантин бәрін үйретті деп жатыр ғой, енді алла сақтасын, кетсін ол жаман әндет. Бірақ аллахтың бір несі ғой, өзі бизнеске үйретті. Өнер азаматтардың көбісі бизнес ашып жатыр. Мен де солын кеше ғана аштым, біреуін. Күні кеше ашылды. Кілем жуу орталығы. Дұрыс. Ал оның алдындағы... Жоқ, бұл сіздің бірінші ашқан бизнесіңіз емес? Емес. Иә? Емес, иә. Оның алдында өздеріңіз секілді әйелдер киімі, қыздар киімін... Ол жүріп жатыр ма? Жүріп жатыр, әлхамдулилла, ол жүріп жатыр. Оны жеңгелерін жүргізіп отыр. Иә, мына Айнұр да біздің бизнес ашты. Бұл бірақ кілемді үйінде жуады. А, үйінде жуады. Үйінде жуады. Жоқ, біз кәдімгі үлкен бизнес, яғни кілем жуу орталығы. Кілем көлік жуатын жерде жуамыз дейсіз. Жоқ, мысалы Алла қаласа таза дивандарыңызды әкеліп хабар арнасын диван жуып қояды. Кез келген нәрсе жуып кілем болсын, диван болсын, адам болсын, перделер болсын. Адамды жаңағы үлкен айт намазда дәрет қылады. Әзілдеп жатыр. Жалпы солай орталықта солай кеше күні кеше ашылды. Сол бизнес өнер саласы жоқ, тоқтаған жоқ, әлхамдулилла. Достарымыз киноға шақырып жатыр. Енді эпизодтар бар, солай ой түсіп жатырмыз. Асабалықты енді тоқтап тұр ғой, енді қазір карантинге байланысты. Халықты күлдіруге қаншалықты білім керек, негізі білім керек па? Енді білім былайша керек қой, себебі ол білім болмаса үлкен аумақта күлдіре алмайсыз. Күлдіремін деп бүлдіріп те аласыз. Ал үлкен аумақты енді менің ойымша бәр жерге білім керек. Күлкіге де білім керек. Өнерге де білім керек, білімнің өзіне білім керек. Иә. Театрда да жұмыс жасадыңыз. Театрда да жұмыс істедім, актер болдым. Халықты күлдіру қиын ғой негізі. Қай жанр? Жылатудан күлдіру қиын дейді, иә. Иә. Қай жанрға жақын негізі? Комедияға жақынсыз ғой. Бірақ комедия өте қиын. Комедия өте қиын, иә, комедияға жақынбыз. Бірақ Ерекеңді көрген кезде негізі көп адам, мысалға көп адамның жүзіне күлкі келеді. Мысалға бір драманы ойнаған кезде бір қиын емес па негізі ондай? Ол өте қиын. Қиын ба? Өте қиын. Себебі болады. Енді мен енді кішкентай кезімде мен класстастарым мазақ қылатынмын енді. Баяғыда болатын еді кино. Человек, который смеется дейтін. Мен солай айтатын. Ғабиден деген өзім класстасым, досым, сол сөйтіп мазақ қылатын. Сен человек, который смеется деп. Тебе апай ұрысып жатқан кезде де күліп тұратынмын мен. Білмеймін, өзімнен өзім солай күлкі. Апай ұрысып жатады маған. Е, сен адамсың ба? Сізде андай не жоқ па? Джокер деген кинода жаңдай жүйкесі ауырады ғой, бір сыры бар да, сондықтан күле береді бүйтіп. Өз өзін ұстай алмайды. Жоқ, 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 олай. Сізде ондай жоқ па? Сіз былай дейсіз ғой. Мына вообще-то сіз психически ауырмайсыз. Сіз психически ауырмайсыз. Ауытқу жоқ па деп па? Жоқ, аурудан тек қана семіздік десең. Алла сақтасын. Аурудан құдай сақтасын. Жалпы жоқ, анау өзі болады, өзі бір эмоцияға тез күле береміз да. Кейде до того не қалғанбыз. Үйде де отбасымыз отырған кезде де әкем атым қуып жіберетін бізді. Е, адам сияқты шай ішкізбедіңдер ғой деп. Ананы айтамыз, мынаны айтамыз, үйтеміз де күле береміз, күле береміз. До того әкем ашуланған кезде қабағын түйген кезде тоқтап қалуымыз керекпіз біз. Сол кезде бүйтіп тырнағымызға қарап шыдай алмай тұрып барып еще біттің деп тұрған кезде екінші бір нәрсе айтқың келіп тұрады ғой ана адамға, соны өзің шыдай алмай тұрып оны айтып қаласың да гүк күледі, бәріміз күлеміз. Сол кезде әкем уже ашуланады, уже жан жаққа кетуіміз керек, уже кетпесек уже ол жерде біз таяқты жейтініміз білеміз. Сонда үйде әзілкеш тек сіз емессіз бе? Жоқ, отбасымызбен енді баяғы.
Şanşar teatrının aktörü Nurşan Kılışınbayev özü туған ағам, Мақпал Кылышынбаева енді әнші қарындасым бар. Енді дүниеден ерте марқұм болып кетті, Досқандай деген інім болатын. Ол да жаңағы отырып, үндемей отырып қойып қойған кезде әзілді. Енді ол кезде жаңағы күлкіден тоқтай алмаймыз. Бала кездегі сондай әзілдеріміз өзіміздің отбасымыздағы қызық әлі күнге дейін айтамыз оны. Ерген баған Айнұр бағанан бері курс деп жатыр, білім жаққа кішкене көшейік. Қандай курстарға барасың деп маған сұрақ қойып жатыр. Әлде кеше емес мысалы қандай курстарға баратын едіңіз? Қазір курс ашып жатқандар көбейіп кетті ғой. Курс ашып жатқандар көп, дұрыс, оның бірақ бару керек. Бизнес курстарына барасың. Мен енді өз басым сол бизнес ашатын кезде бардыңыз ба? Бардым. Барғанда мен өзім қарындасым енді белгілі бағы қарындасымнан сол барып, бизнестің несін, жобасын біліп, тренингтер болады ғой енді өзінің. Тренингтеріне қатысып, үйде де тренинг жасап береді. Енді өзім қарындасымыз болғаннан кейін, отбасымыз отырғаннан кейін, сол сондай нәрсемен мотивациясын беріп, осы бизнеске көшкенім де сол. Мына өтірік курс ашып алып, андай тек ақша үшін, ақша үшін деп болмайтын, барсаң бірден айтып отыратындар болады. Болады. Енді ол енді өзің қандай болсаң, сен сондайға апарамыз Аллах. Ал егер жақсыға болса, жақсыға кетесің, жаман болса, жаманға барасың өзің. Ол сен бармайын десең де сол барасың, и соған ұрынасың сен. Ал сен өзіңді өзгертіп, дұрыс жағына жақсасаң, сен дұрысқа барасың, дұрыс курсқа барасың, дұрыс сөйтіп барып алып, сөйтіп айып жамандап жататындар, ол өзінен көру керек. Мен солай ойлаймын өзім. Өзің нашар болатын болсаң, сен сол нашар жерге барасың, сен нашар болсаң, досың да нашар болады. Біреуден көрудің қажеті жоқ ол ешқайсысы нәрсені. Иә, тренингке болса да қанша не қылсаң да соған апарады. Ол Аллах соған апарып тастайды сені. Сен сол себебі сен сондайсың. Ал сен жақсы болатын болсаң, сен жақсы жерге жақсы дос береді, иманды дос береді, қасыңа солай күлкімен жүретін, әзілмен жүретін досты саған беріп қояды. Ал жылауық болсаң, жылауықтың қасына қосып қояды. Өзі солай болады. Өмірдің өзі солай. Солай балқия қарындасымның арқасына әуелі Алла екінші сол осы тренингтерді ашқыз. Мынау қазір кеше айклемді аштық. Кешеде айклем. Тазалыққа байкілем. Сөздерді дайын десеңші. Сөздерді дайын, бәрі дайын, керемет, құда қаласа. Жатпайды бізде жай кілем дейсіз. Әлі. Қосып қойыңыз. Қосып қойыңыз. Мына міндетті де қосып қойыңыз. Әдемеген. Енді жаңа айтып отырмыз ғой, әзілкеш актер, белгілі асаба деп. Енді артынан өзім артынан шығатып. Тойхананың деймін. Той бітпесін. Енді қазақтың тойы бітпесін, бірақ енді шыны керек бәр нәрсеге бүйтіп қарасаңыз, өзгеруіміз керек екен. Өзгеруіміз керек екен, бір нәрсемен жатып қалдың болмайды екен. Карантин сол нәрсені үйретті ғой. Енді Аллах солай бізге осы карантинді берді, карантиннен осыны үйреттік. Біз карантинімізді Аллах солай бізге бір сілкіндіріп алды, қазақты бір оянсын дегені. Оған бас салып жылай берудің қажеті жоқ. Біз анау бір нәрсемен бір іспен айналысса сонымен жүре береміз ғой. Басқа нәрсеге айналысса қорқамыз. Сол ғой жаңағы анау бір төрт бұрыштың ішінен шығуға қорқамыз. Рамкадан шығамыз. Иә, ана бір жарықты көреміз, сонда да сояққа барсақ деп қиналамыз. Жоқ, ол одан тұрған не жоқ екен. Өмір жалғасады, өмір біледі бәрі. Ауысып вот қазақтың негізі мен өзімнің жүрегімдегі нәрсе ғой. Біз қазақ деген өз өзін білсе әлем жаулай деген дейді. Мен бүйтіп зерттеп қарасам, шыны керек өз өзімізді білетін нәрсе ол осы ата бабамызды қалдырып кеткен сөздер екен. Әр сөзіне мән беріп солай жүрсек, біз әлем жаулай деген шыны керек. Мұны сіз айтып отырсыз. Бірақ осы сөз, қазақтың айтқан сөзі, көз қорқау, қол батыр. Осы сөзді қағидан алып жүріңіз. Жоқ, енді соны жайлап-жайлап сізбен біз осылай халықпен бір-бірімізбен жаңа айттым ғой мен, сіз өзіңіз қандай, біз басталып басшылықты амандаймыз. Сен қандайсың, басшылығың солай береді Аллах. Сен қандайсың, әйелің солай береді Аллах. Өз өмірде солай. Өзіңнен баста. Иә, өзіңнен баста, басшылықты жамандама, сен өзіңнен баста. Өзіңді дұрыстас, сол кезде саған Аллах жақсы басшылық береді. Сен өзіңді дұрыстас, сол кезде әйелің жақсы бала шаға береді. Дұрыс айтасыз. Енді сізге логикалық сұрақ қояйық. Мен дайындап отырмын. Түк сұрақты. Саябақ. Мыңды шығады тақырыбыңыз. Логикалық сұрақтар қояйық. Тесе жауап беру керек. Айнұр бастайсың ба? Иә. Ал кеттік. Саябақтың ішінде 6 орындық тұр. Оның екеуін бояп қойды. Саябақта неше орындық қалды? 6 орындық тұр. Екеуін бояп қойды. Неше орындық қалды? Неше қанша орындық қалды? Былайша келген төртеуі қалу керек, бірақ сіз логика дегеннен кейін ойланасың ғой уже. Дұрыс, ойланыңыз. Ойланыңыз, тез. Алты орындық, екеуі, үш. Қалған жоқ. Қалай қалған жоқ? Қайда кетті олар? Бояушылар әкетіп қалды.
Саябақтың ішінде 6 орындық тұр, оның 2-ін бояп қойды. Саябақта неше орындық қалды? Бұл жеңілдіңіз, е? Алты орындық қалды. Ешқайда кеткен жоқ. Просто жай ғана 2-ін бояп қойды. Ереге, тез жауап беріңіз. Қай сөз әрдайым дұрыс болып есептеледі? Айтқан сөз. Қай сөз әрдайым дұрыс болып есептеледі? Менің айтқан сөздерімнің барлығы десеңізші. Е, ол жүрегіңдегі шыққан сөздер. Дұрыс деген сөз әрдайым дұрыс деп есептеледі. Давай, Айнұр, қоясың ба? Сіз шынымен білмей тұрсыз ба, әлде өтірік істеп тұрсыз? Жоқ, мына жоқ, өтірік істеп отырмын. Жоқ, негізі мен логикалық неден жақсы едім. Иә. Бірақ сіз шынымен қазір қиындап отыр. Жоқ, еркең негізі логикалық сұрақтарды бізге қоятын баяғыда. Сиыр неге жерге жатады? Оны біледі енді. Мал баққансыз ба? Иә. Енді айтыңызшы, сиырлар неге жерге жатады? Ішіп шыққаннан кейін деп әзілдесесің. Қандай еді осы? Бір жүзіп бар еді осы. Білесіз ғой, айтыңызшы. Иә, айтыңыз. Өзіңіз айтып жүрген әзіл ғой, ойбай. Отырамағанда. Отырамағанда. Иә, иә. Енді кішкене оңай сұрақ болсын. Әйгерімнің әкесінің үш қызы бар. Гүлсая, Жансая және? Гүлсая, Жансая, үш қызы бар. Нұрсая. Нұрсая? Міндетті түрде болады. А, ұл болсын болады. Әйгерімнің әкесінің үш қызы бар, Гүлсая, Жансая және? Әйгерімнің әкесі... Әйгерім? Өм міне! Сәл ойлансаңыз. Жөнеді, үш қыздан кеймінде түрде қазақ ұл бала қояды ғой. Ұл болсын қояды әмзет. Бар ба? Қай кезде 15 санына қарап тұрып, үш деп айтамыз? Қай кезде 15 санына... Білмейсіз оны. 15 санына қарап тұрып, үш. Үш деп айтамыз. Қай кезде 15 санына қарап тұрып, үш деп айтамыз? Бұл ауыр деген мен математикадан, бірақ математикадан бірақ нәрсені білемін, мен қоятын әкем үйретке бір не бар, айтқан енді дұрыс па дұрыс емес па білмеймін. Шахмат туралы да, ол логикалық емес, бірақ шахмат шығарған адамның айтқан ханнан сұраған, өзіне не керек деген кезде сұрағанын естіп беріңіздер сізде. Шахмат тақтасы білесіз ғой, иә? Иә. Шахматта мына 8-8 өзі екі жақ, ол жалпы 64 төрт бұрыштық не бар, иә? Иә. Хан шығарған ғой шахматты. Иә. Үндістанда. Сол кезде хан айтқан, маған керемет ойын екен. Маған ұнады, шахмат енді хандар ойнайтын, өзі мықты башкирлер ойнайтын нәрсе ғой енді. Не сұрайсың бұған деген. Сөйтсе, ана шығарған адам, жай ғана бидай берсеңіз болды. Сөйтті де бір үштік бидайды қойыпты, екінші тақтаға екі үштік қойыпты да, осыны осыған көбейтіп, келесісін әрқайсына өзін көбейтіп бере беріңіз депті. Осы ақ па? Е, осы, сонша осы үштік па деп. Болып деп, әлі күнге дейін сол, не соңына дейін әлі ешкім есептей алмапты. Ол бидайдың қанша тонна екенін. Енді есептеп көріңізші өзіңіз. Бірді екке көбейтсеңіз қанша? Екі. Сосын келесі өзінен өзі көбейтіңіз. Екке екіні көбейтсеңіз? Төрт. Төртті төртке көбейтсеңіз? 16. 16-16-ға көбейтсеңіз, осы жерде кеттік уже. 16-16-ға көбейтсеңіз, 256 шатасы болсаң. 256-ны 256-ға көбейтесіз. Өз көбейтіп кете береді. Сөйтіп көбейтіп, өз шыққан-шыққаннан көбейтіп кете бересіз де. Мына 8-ге келген кезде тоқтаған ау деймін, по-моему. 8. Жа 15 дегенге қарап тұрып 3 деп нені айтамыз? Сағат қой, сағатқа қараймыз да, 15 деп 3 деп. Сағаттың тілі 3 көрсе, 15. Сіздердің логикаларыңыз негізі мектептің логикасында ғой екен. Мен бір соңғы сұрақ қояйын. Сіздің логикаларыңыз тез жауап береді. Оқушы мектепке 15 минутта жетеді. Ал 3 оқушы бұл жолды қанша уақытта жүріп өтеді? Мектепке оқушы 15 минутта жетеді. Иә. Ал 3 оқушы бір оқушы 3 оқушы қанша уақытта жүріп өтеді? 15 минут. Міні, міні. Енді сол уақыт қойды. Ой бай, ой десең. Үшеуінің скорсын көз. Жабық көзбен нені көруге болады? Жабық көзбен? Ештеңе? Жабық көзбен? Қараңғылық. Жабық көзбен? Мә, мен дым білмейтін болдым ғой, сонда, иә. Иә.